Елорда тұрғындары көп қабатты үйлердің астында орналасқан көлік жуу орталығының жұмысына қарсы. Тұрғын үйдің қабырғалары ылғалданып көгере бастады дейді олар. Тіпті кей пәтерлерде құмырсқа қаптап кеткен. Ал келіп кететін көліктің санында есеп жоқ. Бәрінен бұрын ата-аналар балалардың қауіпсіздігіне алаңдайды. Үй астындағы автотұрақтың қабырғалары ылғалдан көгеріп кеткен. Кей жерлері үгіліп құлап жатыр. Бұл сол жағалаудағы Қамал 2 тұрғын үй кешені. Тілшілер келді дегенде естіген тұрғындар шағымдарын жаудырып қоя берді. 5-6 жылдасын бұл үйдің кірпіштері салған нелер не болады, үгітіле бастайды ғой. Сондықтан біз шырылдап, осы үйді сатып алған тұрғындар шырылдап, осы менен алысып атқанымыз сол. Ал жауын жауса бұл орталықтың жұмысы тіпті қызады. Ұзын сонар кезек қаптаған көлік. Үй алаңында ойнап жүрген балаларымызды қақып кетеме деп қорқамыз дейді тұрғындар. Я как водитель, да. Жүргізуші ретінде мені бұл жердегі көліктің саны алаңдатады. Кей кездері үйімізге жете алмай қиналып қаламыз. Өзі тар жолда ұзын сонар кезек қалыптасады. Без нашего разрешения. Бұл көлік жуу орталығын тұрғындардың рұқсатынсыз ашты. Сауалнамада жүргізілген жоқ. 3 жылдан бері күресіп келе жатырмыз. Нәтиже жоқ. Тұрғындардың назын әкімдікке жеткіздік. Олар үй астынан көлік жуу орталығын ашу үшін міндетті түрде сол ғимаратта тұратын адамдардың келісімі болуы керектігін айтады. Кәсіпкерлер тұрғын кешенінде автожуу ашу үшін кемінде тұрғындардың 2/3 бөлігін рұқсатын алу керек. Қарсы емеспін. Қарсы емеспін. Ескеретін тағы бір жайт. Кез келген автотұрақты кәсіпкерлік нысанға айналдыруға да болмайды. Ол үшін құрылыс кезінде қауіпсіздіктің барлық талаптары ескеріліп, коммуникация жүргізілуі шарт. Ал орталық иесі заңды түрде жұмыс істеп отырмыз деп ақталды. Бұл ғимаратты салып жатқан кезде дәл осы жерде көлік жуу орталығын ашу жоспарланған. Құрылысшы компания барлық коммуникацияларды жүргізіп қойды. Барлық құжаттарымыз да бар. Мәселені санитарлық эпидемиологиялық бақылау департаментіне де жеткіздік. Олар қазір кәсіпкерлерді тексеруге мораторий бар екенін алға тартты. Әрі негізсіз тексеруге құқығы жоқ. Иіске, шуға, діріл, дыбыс, ылғалға шағымды көрсеткен жағдайда және зертханалық лабораториялық жүргізу нәтижелерінің расталған жағдайда өтініш қарастыру жүргізіледі. Жалпы жыл басынан бері 109 бірыңғай байланыс нөміріне тұрғын үй кешенінің астындағы көлік жуу орталықтарына қатысты 4 шағым түскен. Әзірге халықтың шағымы түбегейлі шешілген жоқ. Тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оңғар Алпысбайұлы, Еркінжан Керімжан, Аршын Ахмет, Ұлттық арна.